Аллахтың айы мұхаррам Аллахтың айы мұхаррам ол хижра күн түзбесі бойынша жылдың ең алғашқы ая. Әрі ол Аллах тағала өз кітабында «Инна әддәті шүхури үнді Аллахи үтіна ғашара шағыран фи китабилләхи яума қалақас сәмәуәтсі вәл-әрбі. Мінха әрбәтін хұрым» расында Аллахтың алдында ол көктер мен жерді жаратқалы бері Аллахтың кітабындағы айлардың саны 12. екі бұлардан төртеуі құрметті айлар деп атап айтқан төрт қасиетті айлардың бірі болып табылады әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам баяндағандай олар зүл қағда мухаррам және раджаб айлары әрі осы айдың ұлы мәртебесіне пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи оны құрметтеп және ұлықтап аллаһтың атына қосып аллаһтың айы мұхаррам деп атағаны да нұсқайды абу хурайрадан аллах оған разы болсын аллаһ елшісінің саллаллаху алейхи былай дегені жеткізіледі рамазаннан кейінгі ең жақсы ораза бұл мұхаррам айындағы ораза ал парыз намаздарынан кейінгі ең жақсы намаз бұл түнгі намаз әрі бұл айда басқа да құрметті айлардағыдай зұлымдық жасауға қатаң тыйым салғандығы бекітілген Өткені аллах тағала былай деді. Ендеше бұл айларда өздеріңе зұлымдық етпеңдер тіпті зұлымдық басқа айларда да тыйым салынған болса да өйткені ибн аббас аллаһ ан разы болсын ендеше бұл айларда өздеріңе зұлымдық етпеңдер деген сөздердің тәпсірінде былай деген яғни айлардың барлығында содан соң Аллах осылардың арасынан төртеуін ерекшелеп оларды құрметті етті әрі олардың құрметтілігін ұлықтады және оларда жасалатын күнәларды басқа кезге қарағанда ауырлау әрі игі істерді де ұлырақ етті мұхаррам айында ораза ұстау қосымша сауапты амалдардың ең жақсыларынан әрі ол рамазаннан кейін ұсталатын оразалардың ең жақсысы хадисте пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалям парыз намаздарынан кейін қай намаздар ең абзал әрі рамазан айынан кейін қай ораза ең абзал деп сұрақ қойылғанда ол саллаллаху алейхи уассалам парыз намаздарынан кейінгі ең абзал намаз ол түннің ең қараңғы бөлігінде орындалатын намаз ал рамазаннан кейінгі ең жақсы ораза ол аллаһтың айы мұхаррамдағы ораза деп жауап бергені айтылады